Сәлеметсіздер ме? Бүгін суретіміздің 3-ші сабағы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы заттың эллипс белдеулері бойынша суретін салу. Бидонның сызықты конструкциялық құрылымын суреттеу. Бидонның конструкциялық құрылымы негізгі екі геометриялық денеден тұрады: цилиндр және конустан. Бидон негізгі айналмалы дене болып саналады. Бидонның құрылымын жазықтық бетте бейнелеуге кірісейік. Ені мен биіктігі бойынша негізгі сызықтық пішіндерді үйлестіреміз. Негізгі айналмалы осьтік сызықты түсіру арқылы заттың негізгі биіктігі мен енін өлшейміз. Ені мен биіктігін өлшеу арқылы бидонның жалпы пішімін тексереміз. Бидонның негізгі пішіндерін тексеріп болғаннан кейін, оның жоғарғы бөлігіндегі ернеуінің көлемдерін анықтаймыз. Жоғарғы бөлігінің кіші цилиндр пішінін және конус тәрізді бөлікті анықтаймыз. Сонан кейін бидонның ернеуін анықтаймыз. Конус бөлігінің қырларын тексереміз. Осылайша негізгі бидонның пішінін көрсетіп қою арқылы жұмысты жүргіземіз. Ендігі кезекте эллипстерді жүйелі түрде орналастыру. Жазықтық бетінде эллипстердің орналасуы перспектива заңы бойынша түрлі болып келеді. Перспектива заңы бойынша эллипстің көлденең осьтік сызықтары орта сызықтан сәл жоғарырақ сызылатынын біздер білеміз. Эллипстің перспектива заңы бойынша жүйелі орналасуын өткен сабақта үйренген болатынсыздар. Осыны еске түсіреміз. Бидонның негізгі ауқымды көлемін үйлестіріп болғаннан кейін, келесі кезең бидонның бөліктеріне көшеміз. Бидонның ұстағыш бөліктерін үйлестіруді бастаймыз. Ернеуінен негізгі шығу нүктелерін сызамыз. Эллипсте айналма осьтік сызық бойымен ұстағыштың көлденең сызықтарын қосамыз. Алынған қосынды сызықтардан тік сызықтарды жүргізу арқылы бидонның негізгі ұстағыш бағыттарын көрсетеміз. Әрі қарай перспектива заңының қысқару негізінде тік сызықтарды қоса отырып, бидонның ұстағыш ағаш бөлігін бейнелейміз. Бидонның ағаш бөлігі бұл геометриялық дене цилиндр пішініне сәйкес келеді. Және соңғы бөлігінде бидонның ернеуіндегі тағы бір эллипстің көлемін бейнелейміз.
Заттың сызықтық конструктивтік құрылымын аяқтай келе, тағы да бидонның пішіндері мен пропорцияларын тексеріп, келесі кезең бидонның жарық көлеңкедегі ауқымды көлемін беруге көшеміз. Суреттегі бейнелеу тәсілдерін ескере отырып, заттың жарық көлеңкедегі өңдерін беруге кірісеміз. Заттың түспе көлеңкесін белгілейміз, меншікті көлеңкесін тұсын белгілейміз, жартылай көлеңкенің ретін белгілейміз және шағылыс деңгейін белгілейміз. Шағылыс бұл рефлекс. Әрі қарай негізгі штрихтау ретін бастаймыз. Түспе көлеңкеден жанама жазықтық бетіне түсіру арқылы штрихтарды жүргіземіз.